Қызылордалық емші бала Ерболсын Серікбай бойдақтық өмірмен қоштасты. Үкілі бала ақ құсын қолына қондырды. Ерболсын Серікбай шаңырақ көтерді. Емші бала бұған дейінде үйленетін бірнеше мәрте айтқан еді. Бәріңе сәлем. Ең алдымен Аллаға шүкір етемін. Маған жарық дүниені көрсеткен үшін тәубе деймін. Маған бар жақсыны берген, тәрбиелеген ата-анама алғыс айтам. Менің үлкен өмірге жасаған алғашқы қадамым. Осы таңдауды жасауға қолдау көрсеткен барша туысыма, жақындарыма рахмет. Мадикош, Алла біздің өмірлік жолымызды ұзағынан қылсын. Әмин деп жазды Ерболсын әлеуметтік желісіндегі парақшасында. Емші бала қалыңдығымен бірге түскен суретін жариялады. Көпшілік ақ батасын айтып, құтты болсын десті. Көтеріп жатқан шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Махаббаттарың баянды да тәтті болсын. Өмірлері күндей, көңілдерің гүлдей, армандарың асқар таудай болсын. Шаңырақтарың құтты болсын. Бақытты болыңдар, бақтарың ашылсын. Өмірлерің ұзақ, бақытты сәттерің көп, бала шағаларың көп болсын. Өмірлік қадамың құтты болсын деп жазды Ерболсынның көрермендері. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.